Ал енді құрмет жастар, шаршаған жоқсыздар ма? Енді кезекті махаббат жырларына берейін деп тұрмын, өйткені бұл жерде. Өйткені жастар сіздер, сізден ақшауыртан алдырып отыр, бірақ отырамастан. Жасымыз келсе де, махаббат деген оның мәңгілік жыр, таусылмайтын. Мына қолында кітап, осы бір махаббат жырларына алған топтағы кітап, осының үшін бір-екі сөйлеп оқып берейін. Махаббат пен өкініш. Кездессек деп жүрген едім арманда, ойламаппын бұл тағдырға жалғанда, мені көріп сасып қалдың сен алғаш, мен үйіңе ойды жоқта барғанда. Кезімізде болған емес жеткен, айнымаушы асыр салған еліктен, бірбет үзген сол күндерді елестеп, қысылдың ба қызардың ғой неліктен. Күлдендірдің дастарханды барыңмен, қарсы алып көңіліңмен, арыңмен, әңгіменің арасында отырып, таныстырдың үйіңдегі жарыңмен. Бір сәттен соң тыныштықта сейілген, аулақпыз ғой ондай кезде кейінген, шәймен бірге арасында хал сұрап, әңгіме де ағытылды пейілден. Оралғанда өткен күндер санаға, дауа бар ма жазылмайтын жараға, жалындаған жастық кезде білдірмей, кейіп кетті тағдыр келіп араға. Жанарымда тұнып тұрған сұрақтан, өт алдым ба алдымдағы сынақтан, өтті дәурен қайтайынан келмейдәу, бірімізді бірімізде ұнатқан. Біздің өткен жолымыздан ызғалып, тағдыр неге қарай қалды сызданып, еке ора сөзімізден сырт қалмай, жарым сонда қалды білем қызғанып. Сипап қойып маңдайдағы кепілді, саған қарап жарым бірде зекірді. Жүрегімнің дәк түбінен енесін болдау сонда сұғып алған секілді. Бәлкім оны мен өзіңе сын көрдім де қайтып оны шын дермін. Еркін жүзген ақ түбедің көлдегі жаптандаған жанарыңнан мұн көрдім. Басың дейіп алдан тұрар бақтыңға, қарайсың ол көз жүгіртіп сан қырға, ортамыздың еркесе едің бір кезде, не айтасың қосқан сені тағдырға.